Баршаңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен Гүлжанат. Бүгін мен сіздерді өзімнің үйіме қонаққа шақырғым келеді. Нақтырақ айтсам, ас үйіме рум тур жасаймын. Біз жаңа үйге көшкенімізге бар болғаны 2 ай ғана болды. Бұл менің арманымдағы ас үй. Сіздерге қазір сол барлық өзімнің кеңестеріммен, лайфхактармен, қалай жалпы осы ас үйдің организациясын қалай жасау керек, соны мен бөлісемін. Сіздерге қызық болады деген ойдамын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, комментарий жазып, лайк басып және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ас үйіндегі жиһаздың дизайнына назар аударайық. Мен өзім әрдайым армандайтымын. Аппақ түстес және де осындай тұтқалары алтын түсте болса екен деп армандайтымын. Өзімнің қалауымша жасадым. Мына жердегі әйнектегі дизайнда бұл да өзімнің қалауымша. Қараңыздар, мен ас үйімдегі үстелдің үсті, яғни столешница, табиғи тастан жасалған, орысша айтқанда кварц деп аталады. Бұл тастың аты кварц. Неше мен кварцты таңдадым, өйткені қандай да бір нәрсені кескен кезде байқаусызда мысалы пышақ тиіп кетсе, немесе тағы бір нәрсе құласа деген сияқты да ешқандай ізі қалмайды, соған төзімді. Сонымен қатар жаңағы бактерияларға қарсы, орысша айтқанда антибактериальный, осындай табиғи тасты таңдадым. Ал ақ түсті неге таңдадым десеңіздер, мен сіздерге айтайын, менің бұрынғы ас үйімде ақ түсте болатын. Ақ түс бұл кірге төзімді. Мысалға мен көп ұстаймын, ашамын, мына жері кішкене қаралау болуы мүмкін да, бірақ ақ түсте почему-то ол көрінбейді шын мәнісінде. Ал сізде егер қара түсте жаңағы ас үй болатын болса, басқа бір ондай қою түсте болатын болса, міндетті түрде кірі бірден көрінеді. Сол себептен де айтайын сіздерге менің кеңесім, егер сіздер жаңағы ас үй жасайтын болсаңыздар, ақ түс кірге төзімді, сондай кірі көрінбейді, сондай өте ыңғайлы. Және де бір жағынан сіздерге осы бөлменің ішін, пространствоны кең қылып көрсетеді. Маған сонысы өте қатты ұнады. Келесі плитаға тоқталатын болсақ, бұл плита индукционный. Не үшін индукционный таңдадым? Өткені қараңыздар, бет қосқан кезде, мысалы қыздырамыз, қыздырған кезде мына қолыңды осылай қойсаң, кәдімгідей қызып тұрса да плита, оны сезбейсің. Өткені бұл сонда индукция, тек қана ыдысты қойған кезде ғана, ыдысты ғана қыздырады. Және де бір күштісі, мысалға суды қайнататын болсаң, су 1 минутта қайнайды. Шын айтайым, кәдімгідей 1 минутта қайнайтын болады. Ал егер кәдімгі плита болатын болса, ол ұзақ 10-15 минут кетуі мүмкін. Газды де тіпті олай тез қайнамайды. Сол себептен де плита маған осы индукция плитасы мен уже 2 айдай қолданып жүрмін. Кәдімгі толықтай көңілден шығады. Өте күшті. Мысалға, бір нәрсені пісіріп жатсын, байқаусызда май шашырап, немесе су ағып сүйтіп кетсе, ешқандай да мазасызданбай, ыстық емес алып сүрте салуға болады. Өйткені индукцияда бір керемет ол тек қана ыдысты ғана ыстады. Сол себептен мен осындай индукционный плитаны таңдадым. Келесі менің осындай жаңа мойкама келетін болсақ, мойка менде қарасаңыздар үлкен, өте үлкен. Өйткені посуданы от души жуу үшін. Менің бұрынғы кухнямда, мен бұрынғы ас үйімде менің осындай нем ыдыс жуатын мойкам өте кішкентай болатын. Мен әрдайым ыдыс жуып тұрған кезде армандайтын үлкен мойка болса екен, барлық ыдыс сиятындай, мысалы үлкен-үлкен кастрюльдер, үлкен-үлкен қазандар барлығы сиятындай. Сол себептен де қараңыздар, бұның несі қателеспесем 800 ұзындығы. Міне осындай мойканы таңдадым. Мынау менде осылай алынады, яғни мойканы осылай жууға болады, сонысы ыңғайлы да. Ал мына жерде фильтр де бар, мына екінші кранчикте. Ондай кнопканы басқан кезде бөлек фильтр жүреді. Фильтрдің несі менде астында орналасқан барлығы. Өте ыңғайлы негізі, өте керемет. Менде бұл мына жердегі тақтайшаны да көрсетіп кетейін. Бұл да жаңағы искусственный неден тастан жасалған тақтайша. Ауыр, иә, бірақ өте сондай төзімді. Менде бұл бірнеше жылдан астам қолданып келе жатырмын. Ескі жаңағы неде де, ас үйімде де осы тақтайшаны қолданатынмын. Өте керемет негізі. Жаңағы қандай да бір нәрсені кесетін болсаңыз, қызылша, там түсі қатты шығатын көкөніс жемістер болады ғой, соның түсі қалмайды, осы аппақ болып қала береді. Және де бұл антибактериальный тоже, маған сонысы қатты ұнайды. Мына жерде мен негізі өзім ас үйде мына үстелшенің үстінде
еш нәрсе болмаған жақсы көрем, минимализм жақсы көрем, да? Кейбір адамдарда керісінше, мына жерде бір нәрсе ілім тұрады, мына жерде заттар толып тұрады, сондай жақсы көреді ғой. Ал мен керісінше, мына жерде ешқандай ыдыс тұрмау керек, дым тұрмау керек, тек қана қажет жаңа күнделікті қолданатын нәрсе ғана тұру керек менің өзімнің. Білмеймін, сондай жақсы көрем, жинақылықты жақсы көрем, да? Мына мысалға мынаны мен өзім күнделікті қолданамын тамақ пісіргенде. Бұны шын айтсам, AliExpress-тен тапсырыс бердім. Бұрын бір жыл болды менде, әлі де қолданып келем. Маған түсі де осы дизайнға үйлесті. Сол себептен осыны осы үстелдің үстінде тұрады. Үстелдің үстінде тағы да тұратын нәрселер бұл осындай шайнек тұрады, және де менің сүйікті Kenwood машинам тұрады. Басқа еш нәрсе тұрмайды. Маған сондай нәрсе ұнайды. Так, келесі біз мына жаңағы шкафқа өтейік, қараңыздар. Бұл жерде ашқан кезде менен көпшілігі сұрайды, осындай баночкаларды, осындай контейнерларды қай дүкеннен аласың деп менен көп адамдар сұрайды. Бұл заттардың, контейнер, баночкалардың барлығын сіздер IKEA-дан ала аласыздар. IKEA негізі барлық жаңағы қалаларда бар деп ойлаймын ол дүкен. Маған ұнайтыны бұл заттардың, я IKEA-дағы заттардың, қараңыздаршы, өте прям сондай прочный, да? Ашылған кезде күшті болып ашылады. Және де жабылған кезде де ішінде резинкасы бар арнайы. Қалын, кәдімгідей банкалары өте қалын, ешқандай дыбысы шықпайды даже, күшті. Сонымен қатар мынадай мен өзім жақсы көремін, негізі әрбір заттардың сыртын осы жазып қойғанда, сахарная пудра, мука деп, да? Бұны да тоже IKEA-дан алып жүрмін. Осылай мына ашылады, немесе бұлай ашылады. Осылай жасап қойып. Менде мына жерде өзімнің көп қолданатын заттарым, мына жерде ұн, қант, қантың тағы және тұз тұр. Ал жоғарда көбіне жаңағы әртүрлі жаңа күріш, манна, каша, сондай овсянка, таңғы асқа жасауға болатын әртүрлі кашаларды мен жоғарға қойып қойдым. Мына жерде келетін болсақ, қараңыздар, бұл да менің сүйікті құралдарымның бірі. Мен авокадоны қатты жақсы көретін білесіздер. Арнайы сол авокадо үшін алдым. Негізі тек қана авокадоға арналмаған, бұл әртүрлі там специя, дәмдеуіштерді осы езу үшін арналған, да. Бірақ мен өзім әрдайым сол авокадоны кескенде, езгенде осы мен еземін. Так, келесі мынадай осындай май құятын баночкалар бар. Менде не үшін 3 баночка десеңіздер, біріншісі бұл күнбағыс майы, мынау менде зәйтүн майы, кішкентай қалына қалды, көрдіңіздер ма? Потому что мен жаңа зәйтүн майын өте көп қолданамын салаттарға деген сияқты. Бұл менде кокос майы. Не үшін кокос майы да бұл жерде тұр десеңіздер, өйткені мен арасында поп ұстаймын. Негізі басында ұстаймын деймін де, шыдай алмай қала беремін. Өзім тәтті, торт, сондай майлы тағамдарды қатты жақсы көремін. Бірақ сонда да кокос майы бұл өте жақсы, әсіресе сырники, панкейки, оладушки, сондайлар пісірген кезде сондай жеңіл, да, тағамдарды жеңіл пісіреді. Мынау менде май шашатын, бұның ішінде күнбағыс майы. Мына жерде менде, қараңыздар, пакетик шайлары тұр. Қандай шай қолданамын тоже сіздерге көрсете салайын. Чемпион деген шайды пайдаланамын, және тест деген шайды пайдаланамын. Так, келесі мына жерде мынау шай, мына жерде кофе менде. Ал мына жерде менде маршмеллоу тұр. Тоже кофе ішкен кезде міндетті түрде үстіне маршмеллоу саламын. Дәмі үшін емес, просто маған ұнайды, әдемі көрінеді, да, бір атмосфера береді күшті. Мінекей, мына осы шкафта менде осындай заттар орналасқан. Ал мынау, кстати, сіздерде сұрауларыңыз мүмкін. Бұл менде горный шай, тау шайы, Ташкенттен алып келген менің сүйікті шайларының бірі. Бұл да көк шай, да. Негізі мен өзім әрдайым қара шай ішемін негізі. Өйткені менде жаңа қан қысымы төмен, соны жоғарылату үшін әрдайым қара шай немесе кофе ішіп тұрамын. Так, мынаны жабайық. Келесі төмендегі нелерге шкафтарды қарайық. Так, мына жерде қараңыздар, мынадай тоже әдемі осындай ыдыс. Бұл май құятын ыдыс. Жаңағы мысалға, ой, мына кішкентай жаңағы бөтелкеде тұрған май ыдыстарын мен көбіне салатқа, сосын рецепт түрген кезде қолданамын. Ал кәдімгі өзім тамақ пісіретін болсам, бұл майлар тез бітіп қалады ғой енді. Сол себептен де осындай 1 литрлік бөтелкеге құйып аламын. Бұны қайдан алғаным есімде жоқ, достар. IKEA-да емес, басқа бір дүкеннен алдым. Өзім жалпы ыдыс сататын дүкендерді қатты жақсы көремін. Аралап жүріп өзіме ұнағанын сөйтіп әрдайым алам.
келесі астында тұрған бұл шай құятын осындай ыдыс бар екен. Мына жерде менде осындай корзина тұр. Қазір осы видеода сіздер көп корзинаны көретін боласыздар, өйткені мен өте сондай қайтсам бат, аккуратный адамын да, бір нәрселе шашылып жатса, немесе пакеттің ішінде тұратын болса, кәдімгідей мен білмеймін, олай жүре алмайды екен. Сол себептен де барлық нәрселерді осындай корзиналарға салып қоямын. Мына корзинаны мен Zara Home-нан алдым. Zara Home барлық нелерде бар шығар, қалаларды деп ойлаймын. Осындай кухонный полотенце қатты жақсы көремін. Еш күн сайын кухонный полотенцені ауыстырып отырамын. Немесе нелерді сүрту үшін, жаңа ыдыстарды сүрту үшін. Мына жерде менде кондитерский мешок жатыр, фартук бар. Осыған заттар бар екен. Келесі астында не бар десеңіздер, астында менде пергамент қағазы, әртүрлі осындай бумажный салфетка, сондай фольга, сондай нәрселер тұрады. Келесі мына жердегі шкафта менде бұл посудомоечная машина, ыдыс жуатын машина. Шын айтсам бар ғой, бұны біз мысалы көшіп келгенімізге тек 2 ай ғана болды ғой. Бұны тек бір 3-4 рет қана қолданған болармыз, қонақтар келген кезде ғана. Абай көп қолданбаймыз, өйткені үйде бар болғаны 3 адамбыз, ыдыс көп шықпайды. Және де маған қолмен жуа салған ыңғайлы. Бұл 1 сағат жуады, кемінде 1 сағат жуады, сол себептен де мен ондай көп қолданбаймын, бірақ қонақтар келген кезде міндетті түрде қолданамын. Өзіме ұнайды жалпы, өте-өте жақсы. Негізі ыдыс жуатын машина әрбір ас үйде болғаны дұрыс деп ойлаймын. Өйткені біздер жаңағы ас үй ханшайымдары шаршап қалады, ыдыс жууға кейде энергиясы жетпей қалады. Сол кезде бұл өте қатты керек. Так, келесі шкафты ашайық, бұл осылай ашылады. Мына жерде менде не нәрселер бар? Мынадай осындай ыдыстар, кішкентай ыдыстарды сіздер әрдайым менің рецепттерімде көріп жүрген боларсыздар. Бұған мен жұмыртқаны салып қоямын, әртүрлі специяларды әдемі қылып көрсету үшін. Вот. Бұл жерде в основном көбіне жаңағы рецептке қолданатын ыдыстар. Мынау менің сүйікті весім. Так, келесі осындай оқтау бар. Екі оқтау тұр, біреуі қамыр жаюға, біреуі андай песочный сондай қамыр жаюға арналған. Мынау маған сыйлыққа келген, бұны да тоже қолданып жүрмін, жаңағы рецепттерге қолданамын кейде. Мына жерде тағы қараңыздар, мында мына жерде менде әртүрлі кондитерский насадкалар бар. Мен торттарды көп пісіремін, білесіздер, сол себептен де осындай насадкаларды да көп қолданамын. Осындай қайшы, мына қайшыны айтпақшы, қараңыздаршы, өте күшті. Бұл андай ас көкті кесуге арналған осындай бірнеше несі бар. Кескен кезде бірден ұсақ қылып турап, ас көкті күшті қылып береді. Мынау менде қамырды кесу үшін арналған, мынау пиццаны кесу үшін арналған, мынау бауырсаққа арнайы алғаным. Әдейі кесу үшін. Сосын мына жерде бір секретный шкаф бар, сіздер байқамаған боларсыздар. Міне ол мына жерде астында тұр. Осылай ашқан кезде бізде қараңыздар, жаңағы қасықтар, пышақтар барлығы менде осы жерде тұрады. Не үшін осындай жаңа құпия шкаф қылып жасадым деп сұрайтын боларсыздар, шын айтсам мен өзім қаламадым. Жай ғана бұл жаңағы жиһазды жасаған адам өзі осылай жасап қойыпты. Сосын жақсы деп енді солай келістік, осылай тұрады. Менде қазір менде қасықтар, нелер ыдыстардың барлығы Пиркарден. Бұның барлығын жаңа Түркиядан арнайы заказбен алдыртқам. Мына нені де мен көп қолданып көріп жүрген боларсыздар. Шын айтсам, кейбір ыдыстарды мен өзім күнделікті өмірде мүлдем қолданбаймын. Мысалға мына ыдыстарды тек қана рецептке қолданамын. Өйткені білесіздер, мен футблогермін. Өзімнің жаңа контентімде, видео рецепттерімде әдемі қылып сіздерге ұсынуым керек. Сол себептен де кейбір ыдыстарды мен мүлдем күнделікті өмірде қолданбаймын, бірақ рецепттерде соны қолданамын. Келесі екінші төмендегі шкафты ашайық.